Ассалаумағалейкум, құрметті оқырмандар. Қызылорда қаласы қаламыздың орталық аймақтарының бірі, Құдабаев көшесінің бойында орналасқан 75-ші үйді жарнамаға түсірмекшіміз. Бұл үйіміздің сыртқы дарбазасы, жалпы үйдің сыртқы келбеті. Енді ауламыздың ішкі бетіне қарай өтсек, жалпы аумағымыз 6 сотық. Үйдің жанында тапчан бар. Мына жағында жуынатын бөлігі даладағы, және де әжетхана орналасқан. Ұзына бойы орналасқан. Үйіміздің жалпы барысы жақсы. Көрдіңіздер. Енді үйдің ішкі бөлігімен таныса кетейік. Үйдің кіреберіс бөлігін қабырғаларын осындай қылып, кірпіш тәріздес қылып әрлеген. Газ осында орналасқан. Ас әзірлейтін бөлігі. Кіреберіс бөлігінің дәл оң жағында шағын шкафымыз бар. Енді сәл табалдырықтан аттаған кезде дәлізге келеміз. Осы жағында ас бөлмесінің ыдыс жуатын бөлігі, және де мына жағында қол жуатын аймағы, пеш, стиралды машина барлығы осы аймағында орналасқан. Тоңазытқышымыз. Жердегі төсенішіміз үйдің кей жерінде линолеум болса, кей жерінде ағаш. Бұл ортаңғы бөлігіміз, қосымша споттарымызбен үстіңгі бөлігіміз натяжной потолок тартылған. Яғни ауқаттанатын жеріміз. Осы ортаңғы бөліктен сол жағымызға жүрген болсақ, қонақ бөлмемізге келеміз. Кондиционер бар. 2 терезе, натяжной потолок тартылған. Төр жағымызда, сол жағында диван орналасқан. 3 чугунный батареямыз бар. 2 люстрамыз. Жалпы үйдің ауданы шамамен 90 шаршы метрден астам. Қабырғамыз түс қағазбен қапталған. Үйдің барлығында қабырғамыз түс қағазбен қапталған. Енді осы ортаңғы бөлігіне қайтып оралып, оңға қарай жүрсеңіз, жатын бөлмесіне келеміз. Жатын бөлмесіне келеміз. 2 жатын бөлме. Бұл біріншісі. 2 тереземіз бар. Қабырғамыз ашық түсті жасыл эмульсия шақпасы, люстрамыздың көрінісі. Бұл жақта жерінде төсенішіміз ағаш. Ал мына жағында осы бөлменің төр жағында тағы бір жатын бөлме орналасқан. Осы төр жағымыздағы бөлмеміз, жатын бөлмеміз. Сол жағында кірген бойда осы жерге арнайлап салынған шкафымыз бар. Есептеліп, шақталып салынған. 1 тереземіз бар. Шағын жатын бөлмеміз. Осы үйімізді сатып алу жөнінде біздің Instagram парақшамыздың постасындағы нөмірге хабарлассаңыздар болады.